şeşim kabuldandı. Sporçularımızga da biz nece de ayıtı oturmuz. Kişi gana elem şimpiyonatlarının el korjuna jülde qosqan jeñi pazarımızın jalaqısı. Dip nece de ayıtıldı da. Kişi gana buğan deyinge olimpiada şimpiyonlarının aylığı da qosıladı oy. Ya, rine. Olimpiada, bar olimpiada. Ya, jalpa, kim bu sanatta kiredi? Kandı sporçularımızda? Ayıtı ötsem, bu mesele buğan deyin. Sport salası mamandarına bir özekti mesele buğan. Şimdi özleriniz bilesizler. 76 000 теңге деген өте олимпиаданы ұтқан адамға өмір бойы алып отырған ақша болса да өте аздық етеді. Өзіңіз қазіргі инфляцияны көріп отырсыз да. Айта кететін мәселе, оған дейін де негізі жалпы мен осы студияға келгелі 4 мәселені көтеріп айтып өтіп кетейін. Иә, тыңдаймын. Иә, ол ұшағы өмір бойы алатын айлық үстемақыдан бөлек тағы 4 мәселе бар. Оны қазір әр қайсына тоқталып өтем. Біздің министрлік тарапынан үкімет ұйымына 4 мәселемізді оңтайлы біздің пайдамызға шешіп алды. Ол біріншісі ұшағы өзіңіз Жұлдыз ханым сіз айтып өттіңіз. 76 000 теңгеден 318 000-ға өсті, иә. Ол қалай болады? Мысалға спортшыларымыз біз бәріне бірдей беріледі де 20 жыл стаж болу керек ол адамдарда. Иә, 20 жыл стаж болу керек. Ол неліктен олай жасалған? Мысалға спортшы спорттық ғұмыр енді әр спортшының былай айтқанда спорттық ғұмыр деп айтып отырмын да, ол қысқа ғой. Одан кейін біз оларды как маман ретінде алып қалу үшін салада, сол салада ары қарай жаттықтырушы әлде сол спорт менеджері болып жұмыс жасау үшін біз оларды былай айтқанда сонда 20 жылдық тәжірибесі болған жағдайда ғана спортта 318 000 алды ма? Ол қалай болады да, ол олимпиада ұтқан және олимпиадалық спорт түрлерін ұтқан спортшылармен сол мамандар, жаттықтырушыларға. Ол бапкер болуы мүмкін, чемпион болмаса да. Иә, ол сол спортшының бапкері болуы мүмкін, иә. Сонда айтайын дегенім, ол 20 жыл не үшін 20 жылға созылады? Ол 20 жылды қалай санаймыз? Сіздер енді ойлап отырған боласыз, 20 жыл өте ұзақ. Соны айтып. Ол ана штаттық командаға кіреді ғой адам баласы. Иә, жас спортшы кезінде, сол кезден бастап стаж саналады оның. Иә, бала кезінен бастап, иә. Бала кезінен бастап ол штаттық құрама командаға кіргеннен бастап, сол кезден бастап саналады. Ол енді өте бір өзекті мәселе, ол жақсы болды. Қазір балдарымызға, былай айтқанда, спортшыларымызға болды бірден-бір мотивация. Иә. Иә. Енді яғни бұл жердегі жаңағы сіз айтқан белгілі бір жетістікке жеткен спортшы жетеріне жетіп болған кейін кетіп қалмас үшін оның жиған терген тәжірибесін өскелең ұрпаққа әрі қарай дұрыс айтасыз әрі қарай как маман ретінде алып қалу үшін біз оларды сол жағынан бір сондай мотивация ретінде болсын деген не ғой сондай бағдарлама деп айтсақ болады. Екінші бір мәселе ол төрешілер мәселесі. Иә, төрешілеріміз осы күнге дейін шынын айтқанда айту қояды 1,5 теңге алып отыратын. Мысалға таңертеңнен кешке дейін еңбек етеді. Сол жерде мысалға өздеріңіз сияқты таңертеңнен кешке дейін еңбек етеді де, сол еңбек ақысын 1,5 теңге алады. Күніне? Күніне 1,5 теңге. Төрешілік еткен үшін 1,5 теңге алады. Ол дейтін былай айтқанда айту қояды деп айтып отырмын. Ол жейтін тамағына да жетпейтінде сол күнгі. Енді ойлап қарасаңыз. Сол күні өтетін бір күндік. Иә, ол мысалға айтайық, Батыс Қазақстаннан әлде Астанаға келді. Қай спорт түріне ол? Қай спорт түрі болмасын. Солай болатын. Ол енді спортты категория бөлінеді. Сол мен ең азын айтып отырмын да, 1,5-нан 2,5-ның аралығында болатын. Түсіндіңіз бе? Ал енді қазір ол мәселені шешкеніміз, ол қазір 10 есеге өсті деп айтсақ болады. Иә. Күніне 15 мың. Күніне 15 мың. Ол енді былай айтқанда, мысалы 4 күн адам төрешілік етсе жарыста, ол 60 мың теңге ақша алады. Кішкене көңілге қонымдырақ. Әрине, ол енді өзінің жүріс тұрысына, мысалға былай айтқанда не предвидительный расход көп қой адам баласында. Ол жүріс тұрысына, тамақтануына бәріне жеткілікті. Ол екінші мәселе. Ол сосын және енді адам ақша алып отырғаннан кейін, енді ошаған өзінің көңіліне қонымды ақша алып отырғаннан кейін, ол әділ судейстіп жасайды деген не бар, былай айтқанда ешқайда бұрмаламайды. Одан әділ судейстіп болса, төрешілік болса, одан сапалым спортшы шығады. Мен беге солай емес пе? Иә, оны әділ судей деткеннен кейін.
Ол екінші мәселе.